Еліміз бойынша 100-ге жуық қазпошта бөлімшесі модернизациялау бағдарламасынан өтеді. Тәуелсіздіктің мерейлі сәтінде жаңа сападағы қызмет түрі қызылордалықтарға да қолжетімді болмақ. Сыр өңірінде жүзеге асып жатқан Самұрық қазына ұлттық әл-ауқат қорының жобасы мұнымен аяқталмайды. Жақында ғана аймақта қолға алынған Шалқия қорғасын мырыш кен орнын іске қосу жұмыстары да жүйелі жүргізіліп жатыр. Жаңғыртудан өтіп жатқан 100 бөлімшенің бірі Қызылордада. Жаңарған ғимаратта жаңаша қызмет түрлері ұсынылмақ. Ең бастысы, қазпошта қызметін пайдаланушылардың уақытын үнемдеу маңызды. Бұл ретте пошталық сәлемдемелерді тәуліктің кез келген уақытында кезексіз алуға жағдай жасалмақ. Сәлемдемелер супермаркет ашылатын болады алдағы уақытта. Осы модернизациялаумен ол сәлемдемелерді супермаркеттің негізгі жұмысы клиенттеріміз өзі біздің қатысуымызсыз, яғни кезекте тұрмай, тез жылдам алуына әбден мүмкіншіліктері бар. Бастан аяқ жаңғыртудан Шалқия кен орны да өтуде. Еліміздегі қорғасын қорының 30% осы жерде жатыр. Жер асты шахтасындағы тіршіліктің қайта түлеуі жаңа бастамаларға да жол ашты. Мамандар 6,5 миллион тонналық қоры бар кеніш маңынан тау-кен байыту фабрикасын салуды көздеп отыр. Бүгінгі күнге дейін шахта жөнделіп, руда өндіруге дайындық шаралары жүргізілді. Алдағы уақытта жылына 4 миллион тонна өнім өндірсек, кеніштегі руданың қоры 34 жылға жетеді екен. Дәл қазір кен орнына қатысты жоба дайындалып, мемлекеттік сараптамадан өтуде. Бүгінде кен орнында 450 адам тер төгуде. Бірінші кезекте жұмысшылардың қауіпсіздігіне ерекше мән беріледі. Олардың дұрыс ауқаттанып, демалуларына да барлық жағдай жасалған. Сол сыртқа кеткен осында жұмыс істеген жігіттердің барлығы қайтып келіп осы жұмыстарға орналасып жатыр қазір құдай қаласа. Айлық уақытылы мына жатақханалар беріліп жатыр. Спорт кешендері соғылып жатыр. Бассейн. Компания Шалқия кен орнындағы өндірісті одан әрі жаңғыртуды жоспарлап отыр. Тау-кен байыту фабрикасы іске қосылса, тағы да 1000-нан астам жұмыс орны пайда болады. Нұрлан Жақыпбеков, Қанат Еңсебаев, Руслан Айтманбетов, Қызылорда облысы, хабар 24.